Президент жарлығы бизнесмендер үшін басты жаңалық болды. Шағын және орта кәсіпкерлік тексеруге мораторий жарияланды. Президент шешімін кәсіпкерлер қызу қолдап отыр, өйткені сансыз тексеру саланың дамуына тежеу болып келген рас. Қызметін негізсіз тексергенін айтып, ұлттық палатаға да шағымданушылар көп. Бизнес қауымдастық бірде-бір кәсіпкердің өтінішін жерде қалдырып көрген жоқ. Әрбір дерекке қатысты дереу анықтамалып, сараптама жасап отырады. Бүгін біз Жамбыл облыс кәсіпкерлерінен түскен өтініштерді әңгімемізге өзек етпекпіз. Тараз қаласындағы Славянский град серіктестігінің иесі Қазтрансгаз аймақ мекемесінің әрекетімен мүлдем келіспейтінін жазған. Бақсақ, бизнесменге заңсыз акт жасалған, негізсіз айыппұл салынған. Кафе открыто в 2003 году. Біздің қоғамдық тамақтану саласында жұмыс жасап жатқанымызға 10 жылдан асты. Былтырғы жылдың қараша айында бізге коммуналдық қызмет есеп орталық қызметкерлері келіп, бізге тексеріс жасады. Нәтижесінде олар біздің Қазтранс аймақ акционерлік қоғамы жасалған келісім шартымызда заң бұзушылықтар бар деген желеумен бізге акт толтырды. Соған сәйкес Қазтранс аймақ компаниясы бізге келісімді қайта қарап, қолданылған газды қайта есептейміз деп 380 000 теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттеді. Қоғамдық тамақтану саласында 10 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан компания өз әрекетінің заңды екенін біледі, бірақ өз құқын қорғауда жеке кәсіпкер шарасыз. Бизнесменнің бар үміті қауымдастықта еді. Біз қалыптасқан жағдаймен ұлттық кәсіпкерлер палатасына өтініш жасадық. Олар біздің өтінішімізді қарастырып, прокуратураға жіберді. Прокуратура тексерісі бойынша Қазтранс аймақ шешімі заңсыз деп танылып, қайта шарт жасауға міндеттеді. Жамбыл облысынан бізбен және бір кәсіпкер байланысты. Былғары аяқ киім серіктестігі мемлекеттік сатып алу кезінде әділетсіздік өткенін айтып шағымданған. Әлеуметтік аз қамтылған балаларын киім кешек, аяқ киіммен қамтамасыз етуге бағытталған байқауда осы бағытта жұмыс істейтін отандық кәсіпкер емес, Қытайдан тауар тасымалдап сататын басқа компания жеңімпаз атанған. Неге бұлай? Мәселеге ұлттық палата араласты. Тендерге қатысты. Біздің товар, өзіміз товар өндіреміз, товар производителіміз, есті кәзетіміз бар, 85% товарымыз жергілікті. Біз аяқ киім ешқандай ала алмай қалдық. Бізге 2 айға дейін жауабын ешқандай бермеді тендердің. Біз соның көйін ешқандай ала алмайтын жағдай болғаннан көйін, біз өзіміз кәсіпкерлер палатасына өтінішпен арыз жаздық. Сол кәсіпкерлер палатасы қазір Мойынқұм районына прокуратураға хат жазып, солар уже шығып, бізге көмектесіп жатыр. Кәсіпкер құқы қорғалды. Балалар үшін аяқ киім мен күртеше тігетін серіктестік Мойынқұм ауданының тапсырысын орындауға кірісіп кетті. Жұмыс істегенімізге 2 ай болды. Ең үлкен мақсат міндеті біздіңіз ол мынау бизнесті билікпен бірге, халықпен бірге дамыту. Жоспарлы тексеруге жарияланған мораторийдің мерзімі 1 жыл. Осы уақыт ішінде кәсіпкерлерге кедергі болмайды. Алаңсыз кәсібін дөңгелетіп, ісін ірі бизнеске айналдыруға мүмкіндік мол. Ал ұлттық кәсіпкерлер палатасының көмек қолдауы мерзімсіз, шексіз. Ендеше, отандық бизнестің берекелі болуына сіз де үлес қосыңыз.